Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы кездейсоқ оқиғалар, оқиғалар алгебрасы, ықтималдықтың классикалық және статистикалық анықтамасы. Дәріс жоспарына тоқталатын болсақ, ықтималдықтар теориясының негізін қалаушылар, оқиғалар түрлері, оқиғалардың толық жүйесі, ықтималдықтың классикалық анықтамасы, оқиғалар ықтималдығына қолданылатын амалдар. Ықтималдықтар теориясы кездейсоқ оқиғалардың сандық заңдылығын зерттейтін математикалық ғылым. Ықтималдықтар теориясының негізін қалаушылар Блез Паскаль, француз математигі, физик, философ, математикалық анализді, ықтималдықтар теориясын және проектілі геометрияның негізін қалаушылардың бірі. Сонымен қатар, Пьер де Ферма, француз математика, аналитикалық геометрияны, математикалық талдауды, ықтималдықтар теориясын және сандар теориясын жасаушылардың бірі. Мамандығы бойынша заңгер, 1631 жылдан бастап Тулузада парламент кеңесшісі болған. Келесі Христиан Гюйгенс, Нидерланд механигі, физик, математик, астроном және өнертапқыш. Теориялық механика мен ықтималдық теориясының негізін қалаушылардың бірі. Лондон корольдік қоғамының бірінші шетелдік мүшесі, француз ғылым академиясының мүшесі және оның тұңғыш президенті. Сонымен бірге Якоб Бернули, Швейцария математика. Ықтималдықтар теориясы мен математикалық талдаудың негізін қалаушылардың бірі. Иоганн Бернулидің үлкен ағасы. Онымен бірге вариациялық есептеудің негізін қалады. Үлкен сандар заңының ерекше жағдайын дәлелдеген Бернули теоремасы деген бар атақты. Осы Бернулидің дәлелдеген теоремасы. Базель университетінің математика профессоры, Париж ғылым академиясының және Берлин ғылым академиясының шетелдік мүшесі. Осы атақты математиктер ықтималдықтар теориясының негізін қалаған математиктер болып есептеледі. Ықтималдықтар теориясында кездейсоқ оқиға ұғымы кездеседі. Кездейсоқ оқиға тәжірибе жүргізу кезінде біршама өзгеріп отыратын құбылыс. Бірақ көпшілік көрсетуде кездейсоқ оқиғалар белгілі бір заңдылыққа бағынады. Мысалы, тиынды тастағанда оның екі жақты санының бірдейлігі. Немесе, нысананың шетіне қарағанда ортасына тигізудің жиілігі және басқалар. Бөлек бақылау жүргізудегі тәжірибені сынақ деп атайды. Ал сынақтың нәтижесін оқиға дейді. Мысалы, тиынды тастау кезінде екі оқиға болуы мүмкін. Тиынның бір жағы немесе екінші жағының түсуі. Жалпы оқиғалар бірнеше түрлерге бөлінеді. Қазір сіздермен бірге сенімді, кездейсоқ және мүмкін емес оқиғаларды қарастырамыз. Және бұл оқиғаларды мысал ретінде түсіндіріп өтелік. Келесі тәжірибелердің әр қайсысы үшін сенімді, кездейсоқ, мүмкін емес оқиғаларды анықтау керек. Ол үшін бірінші тәжірибені қарастырайық. Топта ұлдар мен қыздардан тұратын 25 студент бар. Осы студенттерге қатысты мынадай оқиғалар болуы мүмкін. Кездейсоқ түрде таңдалған студент қыз бала. Екі студенттің туған күні 31 ақпан. Топтың барлық студенттері 13 жастан асады. Енді осы үш оқиғаның қайсысы сенімді оқиға, қайсысы кездейсоқ оқиға және қайсысы мүмкін емес оқиға. Соны анықтайық. Бірінші оқиға өзінің атынан да көрініп тұр. Кездейсоқ түрде таңдалған студент қыз бала. Бұл кездейсоқ оқиғаға жатады. Екі студенттің туған күні 31 ақпан. Бұл мүмкін емес оқиға. Себебі ақпан айында 31 күн жоқ.
Және топтын барлық студенттері 13 жастан асады. Студенттің жасы әрине 13-тен асқан. Сондықтан бұл сенімді оқиға болады. Сол сияқты, егер екінші тәжірибе жүргізетін болсақ, мысалы, 3 ойын сүйегін лақтырған кезде мынадай оқиғалар болуы мүмкін. 3 сүйектен түскен ұпай саны 15-тен кем. Бірінші сүйекте 2 ұпай, екінші сүйекте 3 ұпай, және үшінші сүйекте 6 ұпай түсуі мүмкін. Үшінші оқиға 3 сүйектен түскен ұпай саны 19-ға тең. Енді осы оқиғалардың біріншісін қарастырсақ, 3 сүйектен түскен ұпай саны 15-тен кем. Бұл кездейсоқ оқиғаға жатады. Себебі әр сүйектен әр түрлі сандар түседі. Қосқан кезде олардың қосындысы 15-тен кем болуы мүмкін. Кездейсоқ. Ал екінші оқиғамыз, бірінші сүйекте 2 ұпай түсуі мүмкін, екінші сүйекте 3 ұпай түсуі мүмкін, яғни ойын сүйегін лақтырған кезде үшіншісінде 6 ұпай түсуі мүмкін. Бұл сенімді оқиға. Ал үшінші оқиғамыз, 3 сүйектен түскен ұпай саны 19-ға тең деп тұр. Бұл мүмкін емес. 3 сүйектен түсетін ұпайдың саны, ең үлкен саны 18-ге тең болады. Себебі әр сүйекте 6-6 ұпайдан бар. Егер әр 3 сүйекте қатар 6-6 ұпайдан түсетін болса, онда олардың ең үлкен саны 18-ге тең болады. 19-ға тең болуы мүмкін емес. Енді жалпы оқиғалардың түрлерін қарастырайық. Бірінші, ықтимал оқиға. Яғни міндетті түрде болатын оқиға. Мысалы, қиынды бір рет тастағанда гербі немесе цифрының түсетіндігі. Міндетті. Герб түсу мүмкін, немесе цифр жағы түсу мүмкін. Екінші, ықтимал емес оқиға. Яғни ешқашан болмайтын оқиға. Мысалы, бірыңғай қарашар салынған жәшіктен ақшарды алу. Мүмкін емес. Ықтимал емес оқиға. Үйлесімсіз. Яғни бір мезгілде болмайтын оқиға. Мысалы, тиынды лақтырғанда герб және цифрдің болуы. Мүмкін емес, үйлесімсіз оқиға. Қатар, яғни бір мезгілде орындалатын оқиға. Мысалы, снарядтың санаға тиюі және жарылғыштың жарылуы. Толық топ. Яғни сынақ кезінде топтағы оқиғалардың біреуі міндетті түрде болады. Мысалы, ойын кубигін тастағанда бір қырының түсетіндігі. Ол, яғни міндетті бір оқиғаның болуы. Қарама қарсы, яғни екі үйлесімсіз оқиғалар толық топты береді екен. Қарама қарсы, бір оқиға үйлесімді болатын болса, екіншісі үйлесімсіз болатын оқиғаны айтады. Тең ықтимал оқиға. Яғни тәжірибе кезінде болу ықтималдығы тең оқиғалар. Тәуелсіз. Яғни болу ықтималдығы алдыңғы болған оқиғаға байланысты емес оқиғалар. Мысалы, тиынды тастағанда оның гербінің түсуі алдыңғы оқиғада тиынның қандай бетінің түскендігіне байланысты емес. Тәуелсіз оқиға. Ал тәуелді оқиға. Бұл болу ықтималдығы алдыңғы оқиғаға байланысты оқиғалар. Мысалы, жәшікте N ақшар болса, одан бір ақшар алынып, және оны қайтадан жәшікке салмаса, онда келесі тәжірибеде жәшікте N-1 ақшар қалады. Яғни алдыңғы оқиғаға байланысты тәуелді болып тұр. Сондықтан бұндай оқиға тәуелді оқиға болып табылады. Оқиғалардың толық жүйесі. А1, А2 тағы сол сияқты айын оқиғаларының жиынтығы оқиғалардың толық жүйесін құрайды. Егер олар жұптасып үйлеспеген, және олардың біреуінің және тек біреуінің пайда болуы сенімді оқиға болса. Мысалы, ойын сүйегін лақтырған кезде кездейсоқ оқиғалардың толық жүйесі мынадай кездейсоқ оқиғалардан тұрады екен. А1 бір ұпайдың түсуі, А2 екі ұпайдың түсуі, А3 үш ұпайдың түсуі, А4 төрт ұпайдың түсуі, А5 бес ұпайдың түсуі,
A6, 6 ұпайдың түсуі. Яғни, сонда біздегі кезгелген кездесоқ оқиғамыз A1-ден A6-ға дейін болып тұр. Осыны біріктірсек, жиынтық қылып құрайтын болсақ, бұл осы ойын сүйегін лақтырудың толық жүйесін құрады екен. Ықтималдықтың классикалық анықтамасы. Оқиғаның ықтималдығы бұл оқиғаға қолайлы тәжірибенің қарапайым нәтижелері санының тәжірибенің барлық мүмкін болатын қарапайым нәтижелерінің санына қатынасы. Ықтималдық P әріпімен белгіленеді, жақшаның ішіне оқиғаның аты жазылады. Мысалы, PA оқиғасының ықтималдығы тең болады M бөлінген N. Мұндағы A оқиға, M тәжірибенің қолайлы нәтижелерінің саны, N тәжірибенің барлық бірдей мүмкін болатын қарапайым нәтижелерінің саны. PA A оқиғасының басталу ықтималдығы. Оқиға ықтималдығының қасиеттерін қарастырайық. Бірінші, егер А оқиға болса, онда оның ықтималдығы 0 мен 1-дің арасында жатады екен. Және 0 және 1 сандары сол аралыққа тиісті. Яғни 0-ге немесе 1-ге тең болуы мүмкін деген сөз. Егер А сенімді оқиға болса, онда оның ықтималдығы 1-ге тең болады. Егер А мүмкін емес оқиға болса, онда оның ықтималдығы 0-ге тең болады. Ал егер А кездейсоқ оқиға болса, онда оның ықтималдығы 0 мен 1-дің арасында жатады. Және 0 мен 1-ге тең болуы мүмкін емес. Егер А және А сызықша, яғни қарама-қарсы оқиға болатын болса, онда олардың қосындысы 1-ге тең. Егер A1, A2, A3 тағы сол сияқты AN оқиғалардың толық жүйесі болса, онда олардың ықтималдықтарының қосындысы 1-ге тең болады. Екінші есепті қарастырайық. Урнада 15 ақ, 5 қызыл және 10 қара шар бар. Кез келген бір шар суырылып алынады. Шардың, сол суырылып алған шардың ақ болуы, немесе шардың қара емес болуы ықтималдығын табыңыз. Берілгені, А оқиғасымен суырылған шардың ақ болуын белгілейік. МА саны 15-ке тең. Б оқиғасы суырылған шардың қара емес болуы. МБ тең болады 15 қосу 5. Яғни қара емес болу, қара шарды қоспаймыз, ақ пен қызыл шардың қосындысын аламыз. N деп отырғанымыз жалпы шардың саны 30-ға тең. Табуымыз керек PA, PB, яғни A оқиғасының ықтималдығын және B оқиғасының ықтималдығын табуымыз керек. Шешуі. Алдыңғы формула бойынша PA тең болады MA бөлінген N. Мәндерін орнына қоятын болсақ, оның мәні 2-ден 1-ге тең болады. PB тең болады MB бөлінген N. Мәндерін қоятын болсақ, нәтижесі 3-тен 2-ге тең болады. Сонда олардың оқиғалары сәйкесінше ақ шардың ақ болуы 2-ден 1-ге тең, шардың қара емес болуы 3-тен 2-ге тең болады екен. Және осы шыққан сандардан көріп отырғандарыңыздай, бұл ықтималдықтар 0 мен 1-дің арасында жатқан сандар. Оқиға ықтималдықтарына қолданылатын амалдар. Сәйкес келмейтін оқиғалардың ықтималдығын қосу. Бұл жағдайда не А, не Б болады деп есептейік. ПА А плюс Б тең болады ПА плюс ПП. Жеке-жеке оқиғалардың ықтималдықтарын қосамыз. Сәйкес келмейтін оқиғалардың ықтималдығын көбейту. Бұл және А, және Б болады деп есептеледі. Сәйкесінше оның көбейтіндісі жеке-жеке оқиға ықтималдықтарының көбейтіндісіне тең болады. Сәйкес келмейтін оқиғалардың ықтималдығын қосу кезінде немесе А, немесе Б, немесе А және Б болуы мүмкін. Ол жағдайда оның
мәні па қосу па б минус па көбейту па баға тең болады екен. Енді осыларға мысал қарастырайық. Қоймада 3 бригада жасаған 50 деталь бар. Оның 25-ін бірінші бригада, 15-ін екінші бригада және 10-ын үшінші бригада дайындады. 2 немесе 3-ші бригада жасаған детальдің құрастырылу ықтималдығын табыңыз. Бұл есепті шешу үшін А оқиғасын белгілейміз, 2-ші бригаданың дайындаған детальдары. Б оқиғасы 3-ші бригаданың дайындаған детальдары. Және соған сәйкес саны MA 15, MB 10-ға тең. N барлық детальдің саны 50-ге тең. 2 немесе 3 бригада деп тұрғаннан кейін, бұл немесе, яғни, олардың ықтималдықтары қосылады. Яғни, мен табуым керек, P, A плюс B тең болады. Енді ықтималдықтың формуласына сүйене отырып, P, A, P, B-ны табамыз. Оның мәндері сәйкесінше 10-нан 3 және 5-тен 1-ге тең. Ал 2 немесе 3-ші бригада жасаған детальдің құрастырылуы ықтималдығы екеуінің қосындысына тең болады. Ол 2-ден 1, яғни 0,15-ке тең болады екен. Келесі есеп, Т уақытында жұмыс істейтін құрылғы 3 түйіннен тұрады. Олардың әрқайсысы басқаларға қарамастан Т уақытында істен шығуы мүмкін. Сол бір уақыттың ішінде істен шығып қалуы мүмкін. Кем дегенде бір түйіннің істен шығуы құрылғының тұтастай істен шығуына әкеледі. Егер осы Т уақыт кезінде бірінші түйіннің жұмыс істеу ықтималдығы 0,18, екінші түйіннің жұмыс істеу ықтималдығы 0,19, үшінші түйіннің жұмыс істеу ықтималдығы 0,17 болатын болса, осы құрылғының сенімділігін табуымыз қажет. Ол үшін А оқиғасы мен құрылғының ақаусыз жұмысы, яғни бұзылмаған түрін белгілейміз. А1 оқиғасы мен бірінші түйіннің ақаусыз жұмысы және оның ықтималдығы бізде белгілі 0,18. Екінші түйіннің ақаусыз жұмысы А2, оның ықтималдығы 0,19. Үшінші түйіннің ақаусыз жұмысы А3, оның ықтималдығы 0,17. Енді жалпы құрылғының сенімділігі деген отырғанымыз, яғни олардың ақаусыз жұмыс жасауын табуымыз керек, ПА-ны табамыз. ПА тең болады осы жеке-жеке үш түйіннің ақаусыз жұмыс жасауының ықтималдықтарының көбейтіндісіне тең болады екен. Орындарына қойып көбейтіндісін табатын болсақ, мәні 0,10,504-ге тең болады екен. Келесі. Бірінші атқыштың нысанаға тигізу ықтималдығы 0,185. Ал екіншінің тигізу ықтималдығы 0,18. Мергендер бір-бірінен тәуелсіз бір-бірден атады. Кем дегенде бір атқыштың нысанаға тигізу ықтималдығы қандай? Екі адамның кем дегенде біреуі нысанаға тигізу ықтималдығы. А оқиғасы мен бірінші атқыштың тегізуін берлейтін болса, оның ықтималдығы 0,185-ке тең. ПА тең 0,185. Екінші атқыштың тегізуін Б оқиғасы арқылы берлейтін болса, ПБ тең 0,18-ге. С ең болмағанда біреуінің тегізуі. С оқиғасы. Осы оқиғаның ықтималдығын табуымыз керек, пысын табуымыз керек. Ол алдыңғы оқиғаға қолданылатын амалдардағы үшінші амалды қолдануды қажет етеді. Яғни формула бойынша ПС тең болады, ПА қосу ПБ минус ПА көбейтілген ПБ. Мәндерін орнына қойып тексеретін болсақ, ПС-ның мәні 0,197-ге тең болады екен. Яғни бірге жақындайтын саны. Кем дегенде бір атқыштың нысанаға тегізу ықтималдығы осындай санға тең болады.
Бақылау сұрақтары. Ықтималдықтар теориясының негізін қалаушылар кімдер? Оқиғалар дегеніміз не? Оның түрлерін атаңыз. Оқиғалардың толық жүйесі қалай сипатталады? Ықтималдықтың классикалық анықтамасын беріңіз. Оқиғалардың ықтималдығына қолданылатын амалдарды атаңыз. Қолданылатын әдебиеттер мен интернет ресурстар мына алдарыңыздағы слайдта көрсетілген. Мына интернет ресурстардан қарап шығуларыңызға болады. Назарларыңызға рахмет.